Өзгеде ақпарат, Павлодар облысы Железинка ауданы Веселая Роща ауылының мәдениет үйін сол жердегі қызметкерлер тойханаға айналдырған. Вот она, вино. Бұл көріністерді ауылдың белсенді азаматтары және ауылдық округ әкімі түсірген. Арақ шараптан бөлек мәдениет ошағының жеке бөлмелерінен интимдік заттар салынған қорапшалар табылған. Видеода мәдениет үйінің қызметкерлері мереке сайын дастархан жайылып, көңіл көтеру отырыстары өтетін жасырмайды. Ну, они мероприятия проводят, все в курсе, когда там они какие-то посиделки устраивают. Бүгін таңертең аудандық мәдениет бөлімі әкімдіктен аманат партиясынан жиналып, комиссия толығыменен Веселая Роща ауылына кетті. Қазіргі таңда жан-жақты тексеріліп жатыр. Бұйырса, бір-екі күнде кінәлі азаматтар болса, ұсталып, міндетті түрде шара қолданылатын болады.